Good morning, all students. Let's begin the lesson. The topic of our lecture is non-homogeneous linear difference equation. Саламатсыздар ма студенттер? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы екінші ретті сызықты біртексіз дифференциалдық теңдеулер. The objective of our lesson. The concepts of non-homogeneous linear difference equation of second order and the ability to explain the theory we formulated. Plan of lecture. The structure of the general solution. Secondly, the principle of superposition. Third, the variation of parameters method. Дәріс сабағының мақсаты екінші ретті сызықты біртексіз дифференциалдық теңдеулердің негізгі ұғымдарын білуін және теорияны түсіндіре алуын қалыптастыру. Дәріс сабағының жоспары: бірінші, жалпы шешімінің құрылымы, екінші, суперпозиция принципі, үшінші, параметрлерді құбылту немесе вариациялау әдісі көреміз. Let's consider the second theorem. Suppose the functions p, q, and f are continuous functions on the interval a, b. Let y sub p be a particular solution of the equation 11.1 on the interval a, b. Then y sub 1 and y sub 2 be a fundamental set of the solutions of complementary equation 11.2 on the interval a, b. Then y is the solution of the equation 11.1 on the interval a, b if and only if calculate the following equality 11.3, where c sub 1 and c sub 2 arbitrary constants. Let's prove this theorem. We firstly show that y is in 11.3 is a solution of the equation 11.1 for any choice of the constants c sub 1 and c sub 2. We differentiating 11.3 in the firstly and the secondly. Next, we substitute into the equation 11.1. We obtain the following equality. Next, we combine the like terms and we using that y sub p is particular solution of the equation 11.1, then the first parenthesis is equal to p of x. Next, we using the y sub 1 and the y sub 2 are the fundamental set of the solutions 11.2. Then the secondly and the third parentheses are equal to 0. Next, we obtain the following equality. Therefore, the function 11.3 is solution to the equation 11.1. Енді екінші теореманы қарастыралық. F және QF функциялары A, B аралығында үзіліссіз болсын. Ал YP функциясы бірінші теңдеудің A, B аралығындағы дербес шешімі болсын. Ал Y1, Y2 11-де екінші теңдеудің A, B аралығындағы шешімдерінің фундаменталдық жиыны болсын. Сонда Y функциясы 11-де бірінші теңдеудің A, B аралығында шешімі болады, тек сонда ғана егер ол 11-де 3 түрінде өрнектелсе. Мұндағы сыбыр С2 еркін алынған тұрақтылар. Енді осы теореманы дәлелдейік. Алдымен 11-де 3-ші функциясы сыбыр және С2 тұрақтыларын кез келген етіп таңдап алғанда 11-де 1-ші теңдеудің шешімі болатынын көрсетеміз. 11-де 3-ші теңдікті екі рет дифференциалдап, бірінші ретті туындысын, екінші ретті туындысын тауып, сәйкесінше 11-де 1-ші теңдеуге қойып, біз мына түрдегі теңдікті аламыз. Әрі қарай YP функциясының 11-де 1-ші теңдеудің шешімі екенін, яғни бірінші жақшаның мәні fx функциясына тең болатындығын, сәйкесінше Y1, Y2 функциялары 11-де 2-ші біртектес теңдеудің шешімі болатындығын, яғни екінші, үшінші жақшадағы мәндердің нөлге айналатындығын ескеріп, біздер соңында мынадай тепе-теңдік аламыз екен. Солай болса, 11-де 3 функциясы 11-де 1-ші теңдеудің шешімі болады екен. Now we will show that every solution of the equation 11.1 has of the form 11.3 for some choice of the constants c sub 1 and c sub 2. Suppose y is the solution of the equation 11.1. We will show that the following difference is a solution of the equation 11.2, and therefore we obtain the following form, which implies 11.3. Then with this difference substitute to the left side of the equation 11.1 and we obtain the following expression. Next, we find this derivative using the property of differentiation. We next combine the like terms in the following form. Next, we using
the y and y sub p are solutions of the equation 11.1, then the first and the second parentheses are equal to the functions f of x, thus this difference is equal to 0. Then we say that the function 11.3 is the general solution of the equation 11.1 on the open interval a b. Енді 11-1 теңдеуінің кез келген шешімі С1 және С2 тұрақтыларының қандай да бір жиынтығында 11-3 түрінде болатынын көрсетелік. Y функциясы 11-1 теңдеуінің шешімі болсын. Олай болса, Y азайту Y түріндегі айырмасы 11-2 теңдеуінің шешімі болатынын көрсетеміз. Сонда бұдан 11-1 теңдеуінің шешімі 11-3 түрінде болатындығын көреміз. Енді осы айырманы 11-1 теңдеуінің сол жағына қойып, алынған өрнекті түрлендірелік. Яғни, сәйкесінше туынды табу ережесін қолданып, туындыларын анықтап, сәйкесінше ұқсас мүшелерін топтап, біздер Y және Y функцияларының 11-1 теңдеуінің шешімі болатындығын ескерсек, бірінші жақшадағы шама сәйкесінше fx функциясына, екінші жақшадағы шамада fx функциясына тең болатынын көреміз. Олай болса, олардың айырмасы 0-ге тең. Яғни бұл жерде сәйкесінше Y азайту Y түріндегі айырма бір тектес 11-2 теңдеуінің шешімі болатындығын көреміз. Осымен теорема дәлелденді. Біз 11-3 функциясының 11-1 теңдеуінің абы аралығындағы жалпы шешімі деп атаймыз. Let's consider the second part of our lecture, the principle of superposition. The next theorem enables up to the break of non-homogeneous equation into a player part finds a particular solution for each part and then combines their solutions to obtain the particular solution of the original problem. Let's consider the third theorem about the principle of superposition. Suppose y sub p sub 1 is a particular solution of the equation 11.4, then the y sub p sub 2 is a particular solution of the equation 11.5 on the interval a b, then the sum 11.6 is a particular solution of the equation 11.7 on the interval a b. Let's prove the third theorem. If calculate the equality 11.6, we substitute into the equation 11.1 and we obtain the following equality. Next we combine the like terms and using that y sub p1 and y sub p2 are particular solutions of the equations 11.4 and 11.5 respectively, then the firstly parenthesis is equal to phi sub 1 of x and the secondly parenthesis is equal to phi sub 2 of x, then we obtain the following equality. It's easy generalizes the third theorem to the equation 11.1, where the function f of x is equal to the sum of the following functions. Thus, if y sub pi is a particular solution of the following equation on the open interval a b for any I from 1 to the k, then the sum is particular solution of the equation 11.1 on the interval a b. Енді дәрісіміздің екінші бөлігі суперпозиция принципі тақырыптасына тоқталайық. Келесі теорема бір тексіз теңдеуді қарапайым бөліктерге бөліп, және әр бөлік үшін шешімді анықтап, одан кейін оларды біріктіріп, берілген есептің дербес шешімін анықтауға мүмкіндік береді. Суперпозиция принципі туралы үшінші теореманы қарастыралық. Айталық, y функциясы 11-4 теңдеудің, ал y2 функциясы 11-5 теңдеудің абы аралығындағы дербес шешімдері болсын. Онда олардың 11-6 түріндегі қосындысы 11-7 теңдеудің абы аралығындағы дербес шешімі болады. Дәлелдеуі: егер 11-6 теңдігі орындалса, онда біз оны 11-1 теңдеуге қоямыз. Сол кезде біздер келесі түрдегі теңдікті аламыз. Әрі қарай туындыларды табу ережесін қолданып, туындыларын тауып, ұқсас мүшелерді топтап, біз мына түрдегі екі жақшаны аламыз. Берілген теоремада y1, y2 сәйкесінше 11-4, 11-5 теңдеулерінің дербес шешімдері болғандықтан, бірінші жақшаның шамасы f1 функциясына, екінші жақшаның шамасы f2 функциясына тең болғандықтан, бұл шама сәйкесінше мына екі функцияның қосындысына тең болады. Яғни 11-7 теңдеуді аламыз. Олай болса,
11-6 түріндегі функция 11-7 теңдеудің шешімі болады екен. Осы үшінші теореманы 11-1 теңдеу үшін жалпылауға болады. Егер f функциясы мына түрдегі функциялардың қосындыларынан тұрса, онда y, p, i, яғни i шамасы 1-ден k-ға дейінгі мәндерді қабылдаған кезде, a-бы аралығында ол келесі түрдегі мына түрдегі функцияның дербес шешімдері болады. Олай болса, бұл дербес шешімдердің қосындысы 11-1 теңдеуінің a-бы аралығындағы дербес шешімі болады екен. Осымен үшінші теорема дәлелденді. Let's consider the third part of our lecture, the variation of parameters methods. This method provides a second way to find the particular solution or to the non-homogeneous equation 11.1. We summarize this method in the formula by computing the y sub p in the terms for any pair of fundamental solutions to the homogeneous equation 11.2. The variation of parameters methods works with second-order linear equations having variable coefficients and continuous but overrides arbitrary sources. When the sources function of the non-homogeneous equation is simply enough, the undeterminate coefficients method is a quick way to find the particular solution of the equation. When the source of more compiled to the usually turns to the variation parameters method with the more involved formula for the particular solution. Let's consider the fourth theorem about variation of parameters. A particular solution to the equation 11.1 with the continuous functions p, q, and phi is given by the following expression 11.8, where y sub 1 and y sub 2 are fundamental solution of the homogeneous equation 11.2, and the functions u sub 1 and u sub 2 are defined by the formula 11.9, where the w is the Wronskian of the functions y sub 1 and y sub 2. Let's prove this fourth theorem. Let's part this particular solution 11.8 into the equation 11.1, and we choose one the more equation to fix u sub 1 and u sub 2 in the following condition 11.10. Дәрісіміздің үшінші бөлігін қарастыралық. Параметрлерді құбылту немесе вариациялау әдісі. Бұл әдіс біртексіз 11-1 теңдеуінің дербес шешімін табудың екінші әдісі болып табылады. Параметрлерді құбылту әдісі екінші ретті сызықты дифференциалдық теңдеулердің коэффициенттері тұрақты немесе айнымалы болған жағдайларда қолданыла береді. Қозғаушы күш қарапайым болған кезде біздер анықталмаған коэффициенттер әдісін қолданамыз. Ал қозғаушы күш күрделі болған жағдайда біздер көбінесе параметрлерді құбылту әдісін қолданамыз. Енді осы параметрлерді құбылту әдісі бойынша келесі төртінші теореманы қарастыралық. Коэффициенттері p, q, f үзіліссіз функциялар болатын 11-1 теңдеуінің дербес шешімі 11-8 түріндегі өрнек арқылы беріледі. Мұндағы y1, y2 бір тектес 11-2 теңдеудің фундаменталдық шешімдері болады. Ал u1 және u2 функциялары 11-9 түріндегі формула бойынша анықталады. Мұндағы v, y1 және y2 функцияларының Вронскияны. Енді осы төртінші теореманы дәлелдейік. Осы y1 дербес шешімін анықтайтын 11-8 функциясын 11-1 теңдеуіне қойып, u1 және u2 функцияларын 11-10 түріндегі шартты орындалатындай етіп анықтаймыз. Thus, from the expression 11.8, we obtain the following: firstly, derivative. Next, we using the condition 11.2, and we derive the firstly derivative of the particular solution. Next, we calculate the secondly derivative of the particular solution. We substitute this value into the given equation 11.1, and we obtain the following equality. Next, we reorder the few terms, and we see that equation have the following form. The functions y sub 1 and y sub 2 are solutions to the homogeneous equation 11.2, so u sub 1 and u sub 2 must be solution of the simply equation that one above given by the equation 11.11. Осылайша 11-8 функциясының туындысын тауып, 11-10 түріндегі шартты ескеріп, біз дербес шешімнің мына түрдегі бірінші ретті туындысын анықтаймыз. Әрі қарай бұл функцияның екінші ретті туындысын тауып, сәйкесінше мәндерді
Берілген бір тектес емес, 11-1 теңдеуіне қойып, біз мына түрдегі теңдікті аламыз. Әрі қарай біздер ұқсас мүшелері бойынша топтап, жинақтасақ, біз мына түрдегі теңдікті аламыз. Y1, Y2 функциялары 11-2 бір тектес теңдеудің шешімдері болғандықтан, соңғы теңдеуде сәйкесінше жақшаның ішіндегі шамалар 0-ге айналып, U1, U2 функциясына қатысты 11-1 түріндегі теңдеуді аламыз. So we end with equations 11.10 and 11.11 in the following algebraic system for the unknown functions u sub 1 and u sub 2. From the firstly equation 11.10, we find the firstly derivative of the functions u sub 2 in the following form. Next, we substitute into the second equation of this system, and we find the following equation. We next recall this Wronskian of two the functions in the following form. Then we get the equation 11.12. This equation are the derivative of the functions 11.9. Integrate them in the variables t and choose the integration constant to be 0. We get equation 11.9. This establishes the fourth theorem. Сонымен 11-10 және 11-1 теңдеулерін қарастырамыз. Оны біз мына жүйе түрінде қайтадан жазып алайық. Бұл теңдеулерді сәйкесінше U1, U2 функцияларының туындыларына қатысты шешеміз. Яғни бірінші теңдеуде 11-1 теңдеуінен U2 функциясының бірінші ретті туындысын анықтап, сәйкесінше екінші теңдеуге, яғни 11-1 теңдеуіне қоятын болсақ, біз келесі түрдегі теңдеуді аламыз. Өткен дәрісте қарастырғанымыздай, екі функцияның Вронскияны мына теңдікпен анықталатындығын ескерсек, біздер соңғы жүйеден 11-12 түріндегі шешімді анықтаймыз. Бұл теңдеулер теоремадағы 11-9 теңдеудің туындысы болып табылады. Оларды айнымалысына қатысты интегралдасақ, тұрақтыны 0-ге теңестірсек, онда 11-9 теңдеуді аламыз. Осымен төртінші теорема дәлелденді. Let's consider the example. Find the general solution of the non-homogeneous differential equation in the following form. Solution. The formula for particular solution in the fourth theorem requires we known fundamental solution to the homogeneous problem. So we start finding this solution firstly. Since the equation has constant coefficients, we compute the characteristic equation and find the discriminant. We show that the discriminant is a positive number, then we have different real numbers. There are 3 and 2. So the functions y sub 1 and y sub 2 in the fourth theorem are in our cases given by the formula 11.13. The Wronskian of these two functions given by the equality. Next, notice that the functions 11.9 is solution of the differential equation 11.12. So the equation for the u sub 1 and the u sub 2 are the following equation, where we have chosen the constant of integrating to be 0. The particular solution we are looking for the given equality 11.14. Then the general solution theorem for non-homogeneous equation implies from the 11.13 and the 11.14 in the following. Now let's look at the following first question. Write down the answer to this question in your notebook. The lesson is over. You may be free. Goodbye.